Бала тууды тоқтатсаң, өліп қалуың мүмкін. 40 жасында 44 баланы өмірге әкелген әйел қалай өмір сүріп жатыр? Бұл әйел 6 рет егіз, 4 рет үшем, және 3 рет төртем дүниеге әкелген. Ол бала көтермеймін деп шешім қабылдап, дәрігерлерден көмек сұрап барса, оған қорғануға болмайтынын айтқан екен. 44 баланы дүниеге әкелген көпбалалы Мариям Набатанци қалай өмір сүруде? Оны өгей шешесі өлтіргісі келген, ал әкесі жас үлкен еркекке сатып жіберген. Мариям Набатанци Уганданың шағын ауылында туып өскен. Оның нақты жасы белгісіз. Сұхбаттарда Мариям әртүрлі сандарды айтады. Қазір оның жасы шамамен 40-қа таяп қалды. Мариям дүниеге келгеннен кейін оның анасы тастап кеткен. Оған және оның 5 бауырына баланың әкесі қараған екен. Кейін әкесі екінші әйел алады. Өгей шешесі басқа балаларын жақтырмайды. Бір күні өгей шешесі балалардан құтылғысы келіп, тамаққа әйнекті сақтап салып, оларға оны тауысып қоюды бұйырады. Бұдан тек Мәриям ғана тірі қалған, себебі ол далаға қашып кетеді. Содан соң ол әжесімен бірге тұрады. Әжесі қайтыс болған кезде әкесі қызын қасына алудан бас тартады. Сол кезде ол өзінің туған анасын іздеп табуды шешеді, алайда бұл кездесу оған қуаныш сыйламайды. Анасы бұл жолда туған қызынан бас тартады. Себебі ол бұрынғы некесінен балаларының бар екенін жаңа күйеуінен жасырып келген екен. Мәриям 12 жасқа толғанда әкесі оны жас үлкен еркекке әйел ретінде беріп сатып жібереді. Уганда үшін бұл үйреншікті жағдай. Кедейлік ата-аналарды осындай әрекеттерге итермелейді. Базардың қақ ортасында неке келісімдері жүре береді және сөз туған қыз емес, үй жануары жайлы қозғалып жатқандай көрінеді. Мен бір шалға күйеуге шықтым. Ол 40-та, мен небәрі 12 жаста болдым. Мен тіпті әлі бала едім. Содан бері бұл әлемнен көңілім қатты қалды. Мен өзімді ешқашан сүйікті сезінбедім. Ол мені үнемі қорлайтын, ұратын, зорлайтын. Кейде ол бір сөзге бола ашуланып шыға келетін. Тіпті кейде оның бәріне шыдайтын күш қалмағандай көрінетін. Бірақ мен балаларды бір еркектен дүниеге әкелгім келетін. Сол үшін осы некеде қалуға мәжбүр болдым, дейді көпбалалы ана Мәриям. 2017 жылы Уганда басшылығы балалар некесімен және жасөспірімдер жүктілігімен күресті қолға алды. Содан бері бойжеткендер мемлекет тарапынан қолдау ала бастады. Мәриям небәрі 13 жасында тұңғыш мәрте ана атанды және бірден 8 балаларды өмірге әкелді. Құдай маған балалы болуды нәсіп етті, дейді Мәриям. Оның бұл сөзіне қарсы шығу қиын, себебі келесі 2 жүктілікте оған 8 балаларды сыйлады. 4-ші жүктілігінде ол тіпті 4-емді дүниеге әкеледі. Мәриям алғашқы 6 баласынан кейін өзінің аналық миссиясын орындадым деп ойлайды. Енді бала көтермеге шешім қабылдайды. Ол көмек сұрап дәрігерге қаралады. Алайда дәрігер оны бұл әрекетінен айтады. Мәриям өзінде сирек кездесетін патология бар жайында абсурд идеяға сеніп қалады. Онда көп аналық жасуша бөлінеді. Оларды ұрықтандыру керек, әйтпесе қатерлі ісік пайда болып, өлі қаупі бар деген екен. Ішке қабылдайтын жүктіліктен қорғайтын дәрілер Мәриямның жағдайын нашарлатқан, сондықтан ол оларды іше алмады. Әйел барлығы 44 баланы өмірге әкелген, бірақ оның 6-ауы сәби кезінде шетінеп кеткен. Соңғы бірнеше жылдықта әкесі үлкен отбасын тастап кеткен. Бұл Мәриям үшін жеңіл болған жоқ. Кеуі жиі арақ ішіп, ұзақ жоқ болып кететін болған. Кей балалары әкесін бір рет болсын көрмеген. Бастапқыда ол айына бір рет, кейін жылына бір рет келетін болған. Содан соң барлық мүлігін сатып, жоқ болып кеткен. Мәриям қаншама қиындық көрсе де, өзінің адамгершілігін, мейірімділігін сақтап қалған әйел. Балалар оны қатты жақсы көреді. Балаларының ең үлкені 24 жаста, ал ең кішісі небәрі 3 жастан асқан. Мәриям балаларының тоқ жүру үшін және білім алу үшін қолынан келгеннің барлығын жасайды. Ол үлкен отбасын тамақтандыру үшін және мектепке ақшасын төлеу үшін кез келген жұмысқа кірісіп кетеді және көптеген мамандықтарды игеріп алған. Көп балалы ана джин жасауды үйреніп алып сатқан, дүкендерге емдік шөптер апарады. Мәриям шаш өреді, той ұйымдастыруға көмектеседі, киім тігеді, торттар пісіреді және басқалардың киімін жуып береді. Көп балалы ана Мәриям күнде 20 кг жүгері ұнын, 5 кг қант және 7 кг үрме бұршақ сатып алуға мәжбүр. 2018 жылы Мәриямның оқиғасын бүкіл әлем білген кезде, бұл үлкен отбасыға 10 000 доллардан артық қаражат жинап берді. Өкінішке орай, бізде білім өте қымбат және көпшілікке қол жетімсіз. Мен мұғалімдермен келісіп, балаларымды қарызға оқытушының рұқсат алдым. Мен ақшаны жинаймын,
бөліп беремін, содан соң қайтадан жинаймын. Балаларымның міндетті түрде білімді болу керек екенін білемін. Менде жалпы 16 қыз, қалғандарының барлығы ұл. Мен олардың білім алып жатқанына қуанамын. Себебі, менде ондай мүмкіндік болған жоқ, дейді Мәриям. 2016 жылы дәрігерлер Мәриямның ұрықтандыруымен күресіп, оған ота жасады. Енді ол бала көтер алмайды. Бастысы олар сау. Мен балаларға білім беріп отырмын, және олар аш емес. Ал қалғандары өмірдегі ұсақ түйектер, дейді көп балалы ана Мәриям. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.